Қарағандыда Begin It Central Asia by InDrive әлеметтік көшбасшылық жобасына іріктеу туры басталды. Іс-шараға облыстың түкпір-түкпірінен 130 оныншы сынып оқушылары қатысты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бастама Астана Хаб және Терекон Алқабы халықаралық технопаркының қолдауымен өткізіледі. Бағдарлама барысында бизнес пен креативті индустрияның тәжірибелі көшбасшылары қатысушыларға олардың әлеуетін ашуға және өңірдің әлеуметтік мәселелерін өз шешімдерін жасау үшін қажетті дағдыларды дамытуға көмектеседі деп атап өтті іс-шараны ұйымдастырушылар. Біз қазір өтінімдерге ашықпыз. Бізде он аймақ болғандықтан біз одан әрі іріктеуден өтетін 1500 өтінімді күтеміз. Бірінші оқу кезеңінде 300-500 қатысушыны күтілуде. Өткен жылы жобаларды жүзеге асыру тәжірибеміз балалардың өз аумақтарындағы өзгерістер агенттері бола алатынын көрсетті. Себебі жобаның соңғы кезеңінде балалар өз қолдарымен өзгерістер жасайтын нақты әлеуметтік жобаға қосылады. Өткен жылы біз мектепке қауіпсіз жол жобасын іске асырдық. Онда балалар өз үйлерімен мектеп айналасында 500 метрді жолды қауіптеріне зерттеді. Begin in Central Asia by InDrive халықаралық жобасының жаңа маусымына еліміздің 10 облысынан келген оқушылар қатысады. Бұл ауқымды білім беру жобасы дарынды орта мектеп оқушыларына тегін жоғары білім алуға және көшбасшылық дағдыларды дамытуға мүмкіндік береді. Жоба 2024 жылдың қыркүйегіне басталып, Астанада 2025 жылдың маусымында аяқталады деп жоспарлануда. Іріктеу турлары осындай воркшоп форматында өтеді. Біз балаларға презентация өткіземіз, мастер-класс өткіземіз. Жалпы әлеуметтік көшбасшылық деген не туралы. Содан кейін оқушылар екі тапсырма орындайды. Бірінші тапсырма бұл психологиялық тест, екінші тапсырма бұл аналитикалық, сондай өнерлі тест деп айтсақ болады. Біз олардың идеяларын білу үшін, потенциалын білу үшін осы тапсырмаларды өткіземіз. Осы барлық өңірлерде іріктеу турлары өткен соң, бізде осы турларға мыңнан аса бала қатысады. Өйткені регистрация қазір мыңнан астам бар. Мың бала қатысып, солардың ішінде 60% біздің жобаға өтеді. Іріктеу турының жеңімпаздары 2024 жылдың қараша айында Begin It платформасында оқуды бастайды. Олардың ішіндегі ең үздіктері 2025 жылдың наурыз айында Алматыдағы буткемпке қатысады. Ал сәуір-мамыр айларында өздерінің әлеуметтік жобаларын іске асырады. Жобаның финалы Астанада 2025 жылдың маусым айының басында өтеді. Дильна Шангерей, Жайнат Жақсыбаев, Роман Капылов, Сарыарқа телеарнасы.